Алматыдағы маңызды бастамаларды тұрғындармен талқылауға арналған Ай Азамат мобильді қосымшасы іске қосылды. Бұл туралы бүгін қала әкімі Бақытжан Сағынтаев азаматтық форумда мәлімдеді. Интерактивті алаң халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыруға, қала тұрғындармен билік арасында кедергісіз диалог құруға және түрлі шаралар туралы халықты жедел хабарландыруға арналған. Толығырақ әріптесім Назген Еркін тарқатсын. 12-ші рет ұйымдастырылып отырған азаматтық форумға бүгін әкімдік өкілдері, қалалық қоғамдық кеңес мүшелері мен азаматтық сектордың қызметкерлері қатысты. Алғаш болып сөз алған қала әкімі Бақытжан Сағынтаев түрлі салада атқарылып жатқан жобаларға тоқталып, мегаполисті дамыту үшін халықпен ортақ диалог құратын алаңдардың болуы маңызды деп атап өтті. Осы ретте тұрғындардың пікірі мен ұсыныстарын қабылдайтын Ай Азамат жалпы қалалық коммуникациялық алаңының іске қосылғанын мәлімдеді. Ай Азамат қосымшасын әзірлеуді қала басшысы биыл көктемде тапсырған болатын. Дана халқымыз келісіп пішкен тон келте болмас деген. Ашықтық біздің бірінші қағидамыз. Кез келген бағдарламаны жүзеге асырудың әрбір сатысында қала тұрғындарының пікірлері ескеріледі. Біз өз тарапымыздан үнемі жариялықты ұстанамыз. Ал екінші қағидамыз халық алдында есеп берушілік. Сондықтан біз үшін ең басты әрбір қабылданған шешімнің атқарылған жұмыстың нәтижелілігі. Алдағы уақытта да осы қағидаларды басшылыққа ала отырып, бірге жұмыс жасайтынымызға сенімім мол. Сондай-ақ форумға еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева да қатысып, азаматтық қоғаммен араласудың жаңа тетіктерін атады. Министрдің сөзінше, қазір мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес ұйымдар арасындағы байланыс мәселесі қайта қаралып, 10 жылға арналған стратегиялық жоба әзірлеу қолға алынған. Азаматтық сектор өкілдерінің құқықтық және басқарушылық білімін арттыру мақсатында үкіметтік емес ұйымдар академиясы құрылмақ. Сондай-ақ Аида Балаева елде үкіметтік емес ұйымдарға арналған гранттық жобалардың бюджеттік жоспарын өзгерту бойынша жұмыс жүріп жатқанын айтты. Қоғамдық кеңестер азаматтармен өзара байланыс орнатудан тұрақты диалог алаңына айналды. Бұл орайда бағытты жұмыстарды одан ары нығайту мақсатында біз жақында қоғамдық кеңестер туралы заңнамаға тиісті өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы бастама көтерген болатынбыз. Заң жобасы қазір парламент мәжілісінде қарауында. Заң қабылданған жағдайда қоғамдық кеңестердің өкілеттігі бақылау функцияты айтарлықтай күшейетін болады. Форумның пленарлық бөлімі аяқталған соң қоғам белсенділері мен әкімдік өкілдері арасында түрлі тақырыптағы мәселелерді талқылау үшін фасилитация форматында стратегиялық сессия өтті. Алғаш рет өткізілген ерекше форматтағы шара қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаровтың бастамасымен қолға алынған. Менің ойымша халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында өте маңызды қадамдар жасалды деп ойлаймын. Бүгінде мәселелерді дұрыс шешу үшін қай жерде шалыс басып, қай жерде тоқтап қалғанымызды, түйінді шешуге не кедергі болып тұрғанын ұғу үшін осындай жағдайда бірігіп талқылау маңызды. Білім, денсаулық, мәдениет және спорт, экология сияқты салалардағы проблемаларды жеке платформаларда талқылау тиімді болады деген сенімдемін. Ең үлкен бүгінгі проблема мынау билік пен қоғамның арасында түсінбеушілік. Осындай мынандай бүгін үлкен диалогтар, осындай мына панельный площадкаларда сол мәселелер дұрыс шешіліп, дұрыс нәтижесін табады деп ойлаймыз. Жалпы Алматыда 4000-нан астам үкіметтік емес ұйым тіркелген. Бұл еліміздегі сондай ұйымдардың 20% құрайды. Мұндай көрсеткіш Алматының азаматтық қоғамдағы ерекше орнын ғана емес, әлеуметтік бастамалардағы жетекші рөлін де көрсетеді. Наскен Еркін, Мұрат Тайжанов, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.